2014 жесенесінің март 21-ніне қадар топырақ учаскаларының қарарнамелері олған инсанлар, ось топырақ учаскаларының приватизацияларыны япа білелер. Егер бұ қарарнамелерінің көветі мүдеттен чихан олса, бөлі қарарнамелерінің көчу 2017 жесенесінің январь 1-ніне қадар девамы тірілген сайылыр. То есть все, кто имеет такие решения, до 1 января 2017 года могут обратиться с заявлением о дооформлении своих прав. Нужно обратиться к кадастровому инженеру, который изготовит межевой план на земельный участок. После изготовления межевого плана осуществляется постановка земельного участка на кадастровый учет в Госком регистре, и затем уже заявитель может обратиться либо в орган местного самоуправления, либо в Минимущество с заявлением о предоставлении земельного участка. Егер топырақ учаскасы әлі пунктның сынырларында ерлішсе, инсан ерлі едаре органға мұраджат ете біле. Егер әлі пунктның сынырындан тыш олса, демек мүлкиет нәзірлігіне мұраджат етмек керек. Бұна көре гражданлар Украина дәуірінде топырақ тәртібаты ішлеріне ноғырышқан кадастр мүндеслерге мұраджат етмелі. Мүлкиет нәзірлігінің мәліматына көре координатлар схемасындагы топырақ учасканың геодезия съемкалары бежірілмесе олғаны кебі қалды. Шы себептен текрар оларақ кадастр ішлерінің япылмасы зарур дегел. Сам межевой план граждан не должен как таковой интересовать, потому что это целиком работа кадастрового инженера. Единственное, о чем нужно помнить, что Совет министров установил предельные расценки за выполнение этих работ, свыше которых брать кадастровый инженер или та или иная организация кадастровая не имеет права. Бұндан әвел Қырым үкіметі кадастр мүндесінің қызметіне фият білгілеген еді. Бұ фият индивидуаль мескен құрылжылығы, индивидуаль гараж құрылжылығы, дачалар, яни язлы хожалығы, бақчалық ве бостанжылығы үшін 6000 рубле трафында олажақтыр. Бұ білгілеген фият вергісі сайылмақтадыр. Нариман Тарсинова, Сетмимет Кукчиев, Хаверлер.